Бүгінгі таңда қоғам дертіне айналып отырған мәселенің бірі жасөспірімдердің өз-өзіне қол жұмсауы. Суицидті зерттеп жүрген мамандардың пікірінше, дүние жүзінде әрбір 20 секунд сайын бір адам осы әрекетке барады екен. Оның алдын алу үшін психологтар мен білім беру саласының қызметкерлері жүйелі жұмыстар жүргізіп келеді. Қазіргі таңда жасөспірімдердің өз-өзіне қол жұмсауы белең алып отырған жасырын емес. Статистикаға сенсек, суицидтік мінез-құлық 14-28 жас аралығында 30%, жасөспірім шақта 6-10% құрапты. Оған көбіне өтпелі кезеңдердегі депрессия, сәтсіз махаббат, түрлі қиындықтарға төзе алмау себеп болады екен. Мамандар компьютерлік ойындардың да балалардың психикасына тигізетін кері әсері көп екендігін айтады. Сондықтан қайғылы жағдайды алдын алу үшін мектеп пен ата-ана бірлесе жұмыс жүргізуі керек. На сегодняшний день профилактика суицида это очень. Суицид күн сайын артып келеді. Тіпті 6 жастағы баланың өзі осындай әрекетке баруы мүмкін. Оған көп жағдайда компьютерлік ойындар себеп. Баланың миы санасы уланады. Ғаламтордың шырмауына түсіп шыға алмай қалуы мүмкін. Сондықтан алдымен ата-ана жұмыстануы қажет. Балаға көп уақыт бөлу керек. Ата-ана, мектеп, медицина осы үшеуі бірігіп жоспарлы жұмыс жүргізуі керек. Сонда ғана балаларымызды ажалдан алып қала аламыз. Жиын барысында облыстық психикалық денсаулық орталығының мамандары, ұстаздар мен психологтар тақырыпқа қатысты өз пікірлерін айтты, мәліметтермен бөлісті. Мамандардың айтуынша, темекі өнімдері, спиртті ішімдіктер мен есірткіге тәуелділіктің соңы қылмысқа, одан қалды өлімге әкелуі ықтимал. Біздерде ер адамдар, мысалы, алкогольдік ішімдіктермен жаңағы зиянды, көбіне зиянды әдеттерге әуес нелерден шығады, тұрғындардан шығады. Сосын біздің өзіміздің территориямыз бойынша айтатын болсақ, біздерде жаңағы түзету мекемесі бар жаңағы жазирадағы. Сондағы сонда жаңағы түзету мекемесіндегі түскен жаңағы пациенттер біздің емханаға тіркеледі де, бірақ түзету мекемесінен шығып кеткеннен кейін олар деген біздің емханадан өзі шықпаса біздер шығара алмаймыз. Мұндай жағдайлардың алдын алуға болады дейді мамандар. Ол үшін қолайлы еңбек жағдайын жасау ұжымда жанжалдың алдын алуға жет. Ал егер отбасында қиындықтар туындаса, психолог мамандар кеңес беріп көмектеседі. Ажар Гүләлиева, Алмаз Әдетов, Саид Самиғолла, Ақжайық телеарнасы.